بسم الله الرحمن الرحیم خدای خود کمک کن. Бұл видеоны апатқа куә болған Иран тұрғыны түсірген. Кадрда ұшақтың бір бөлігі жанып келе жатқаны, жерге құлағаннан кейін жарылғаны көрінеді. Украинаның Boeing 737-800 жолаушы ұшағы Тегеран әуежайынан таңертең ұшып шыққан. Шамамен 2 минуттан кейін диспетчерлермен байланыс үзілген. Кейін ұшақ радардан жоғалып, әуежайдан 60 шақырым жерде құлаған. Таңғы сағат 6-да жарылысты естідік. Жұмысқа кетіп бара жатқанмын. Бірақ қайтып оралып, 10 минуттан кейін осы жерге келдім. Ұшақ бірнеше бөлікке бөлініп, жолаушылардың денесі шашылып жатты. Ұшқыштың қолынан келген тұрғын үйлерге соғылмауға тырысып, әуе кемесін футбол алаңына қарай бұрған. Ұшақтағы жолаушылар саны жайлы дерек бірдей емес. Имам Хомейни Әуежайы лайнерде 176 адам отырғанын хабарласа, Украинаның қорғаныс және қауіпсіздік кеңесінің дерегінше 177 адам болған. Оның 168-і жолаушы, қалған 9-ы экипаж мүшесі. Украинаның сыртқы істер министрінің мәліметінше, бортта 82 Иран, 63 Канада азаматы отырған. Өзгесі Украина, Ұлыбритания, Германия, Швеция және Ауғанстан азаматтары. Бұл біздің экипаж мүшелері сенімді, үздік ұшақтарымыздың бірі еді. Иранға ұшатын рейстердің барлығы тоқтатылды. Қанша уақытқа дейін екені белгісіз. Апаттан кейін Оманға сапарын тоқтатқан Украина президенті Владимир Зеленский қаза тапқандардың туыстарына көңіл айтты. Қазір ұшақ құлаған жерде құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Олардың айтуынша біреу-міреу тірі қалатындай мүмкіндік болмаған. Ұшақтың қара жәшігі табылған. Құлаған ұшақтың әуеде ұшып жүргеніне 4 жылға жуықтаған. Қазір жаһандағы әуе компанияларының көпшілігінде осындай мыңдаған Boeing 737-800 ұшағы бар. Әсемгүл Мұхитқызы, Айжан Абдрахманова, Азат Ньюс.